Қазақтелеком қызметкерлері су добы турнирінде екінші орын алды. Астанадағы Қазақстан спорт сарайында өткен жарыста байланышшылар өз шеберлігін паш етті. Бәсеке барысын тілшіміз баяндайды. Жарыс ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына Алматы Динамосының КСРО чемпионатында жеңіске жеткеніне 35 жыл толуына орай және су добынан олимпиада чемпионы Сергей Катенконың 60 жылдық мерейтойын арнап ұйымдастырылды. Турнирге 160 қазақстандық қатысты. Олар 10-нан 14 жасқа дейінгі балалар және осы спорт түрінің ардагерлері. Наш праздничный турнир. Біздің мерекелік турнир олимпиадалық жүйе бойынша өтті. Негізгі мақсатымыз балаларға жарыс жасап беру еді. Сол межеден табылдық деп ойлаймын. Балалардың көңіл-күйі көтеріңкі, жоғары деңгейлі ойын көрсетті. Балалар тобында Қарағанды мен Астананың командалары үздік шықты. Мастерс дәрежесінде нағыз тартысты ойындар өтті. Қарағандылықтар топ жарса, күміс медаль Қазақтелекомға бұйырды. Байланыштар командасының ойыншылары мұндай бәсекелерде ұжымдық рух шыңдалып, ұйымшылдық арта түсетінін айтады. Әркім дене тәрбиесіне көңіл бөледі, кез келген қызметкер маман ретінде ғана емес, спортта да жетістікке жетуді меңгереді. Қазақ Телеком әлеуметтік жауапкершілігі басым компания. Біздер елімізде су добы спортының дамуына ұйытқы болып жүрміз. Өзімізде аптасына үш рет жаттығамыз. Бұл сондай спорт түрі, үнемі шыңдалу талап етеді. Құрамында компания қызметкерлері өнер көрсететін Қазақ Телекомның ерлер командасы жарысқа биыл қосылды. Ақпарат коммуникациялық оператор командасы сапында кәсіби шеберлік жоғары мамандар мен ойы бір жерде тоғысатын әріптестер ойнады. Турнирдегі жүлде жүйелі жаттығу мен бірлесіп атқарған істің жемісі. Амангел Сейтханов, Бақтияр Рызаев, хабар 24.